Жұлдыз, саған сұрақ қойғым келіп отыр, отбасында әулетінде бухгалтер бар ма еді? Бар. Қазір бізде байланыста хабарлап жатыр. Тікелей байланыс бар екен, иә. Дәл қазір бізде Айнұр ханым. Айнұр ханым, қайырлы таң. Қайырлы таң. Қайырлы таң, қалдар. Қалайсыздар? Көңіл күйіңіз қалай? Рахмет, жақсы. Сонымен бүгінгі күннің қандай жақсы, жағымды жақтары бар? Сол туралы айта кетсеңіз. Иә. Бүгін күніміз 8 санынан басталды. Сондықтан нумерология бойынша қайырымдылықпен айналысатын күні, және де қарым-қатынасты күні. Міндет түрде қарым-қатынасты болыңыздар, және де жаңа жоба бастайын десеңіздер. Бүгін бастауға болады, өте сәтті күн. Жаңа жоба, жаңа жұмыс, жаңа әдеттерді бастасаңыздар болады. Бүгін тағы да үйде отырмаңыздар. Бүгін шығыңыздар, қыдырыңыздар, қарым-қатынасты болыңыздар. Және де бүгін бір-біріңізден көмек сұрасаңыздар өте керемет. Ойларыңызбен бөлісеңіздер өте жақсы. Және де бүгін үй алам десеңіздер, бүгін сол үй алуға өте жақсы энергия. Сондықтан осы фундамент салам десеңіздер, осындай үй жағынан, үй жобаларынан бүгін өте сәтті күн. Және де көшем десеңіздер, бүгін көшіңіздер. Өткені бүгінгі күн көшіге өте тамаша келеді. Және де саяхатқа шығам десеңіздер, бүгін турагентстоларға звондап, қандай бағалар, қандай документ дегендер, соны сұрасаңыздар болады, планға құрастырып. Осындай шетелге шығыңыздар, бүгін жаңа жобаларды бастаңыздар, және де көшуге өте сәтті күн. Тағы да бүгін міндет түрде бір өзіңіздің жұмысыңызға қажет бір информация алсаңыздар өте тамаша. Өткені жұмыста тек қана жұмыс деп бір жаңалықтарды қосу керек, өсу үшін. Сондықтан бүгін сол бір білімді алсаңыздар өте жақсы. Күннің түсіміз бүгін жасыл түсті, және де жасылдың түрлері. Сондықтан бүгін жасылды кейіңіздер, сол күндеріңіз бүгін сәтті болсын, өткені бүгін табыс табатын күні. Сондықтан жасыл кейіңіздер, табысты күніңіз табысты болсын. Әдемі талдау жасап беріңіз, Айнұр ханым, көп көп рахмет, ақшамыз көп болсын. Бүгін баспаналы болатын күн дедіңіз, сол баспаналы болып жатқан адамдарға құтты болсын дейміз. Және көшіп жатқан көрермендерімізде болса, соларға да сәттілік тілейміз. Айнұр ханым, көп көп рахмет сізге, күніңіз сәтті өтсін. Жігіттер, сендерге үлкен рахмет айтқым келеді. Мен осында келгелі біраз жұмыс жасадыңдар. Күнделікті жаттығудың ауыртпашылықтарын көтере білдіңдер. Сендер қазір жай ғана бірге манта ойнайтын балалар емессіңдер. Сендер бір-бірлеріңе бауырсыңдар, бір отбасысыңдар. Соның бәрін алаңға шығып көрсетуіміз керек. Біріміз бәріміз, бәріміз біріміз. Ертеңнен бастап Алатау командасының жеңіс түгіндері басылады. Чемпиондар! Алматы!